Құрметті біздің оқырмандарымыз, әдеттегі апталық тікелей эфирімізді бастаймыз. Бұл тұрғыда алғашқы өзімнің ақпаратымды бермекпін. Яғни соңғы мезгілдегі жиі қойылатын сұрақтар қай тілде қойылды, сол тілде жауабын бермекпін. Жәнедегі егерде осы тікелей эфир кезіндегі кейбір сұрақтар уақытылы жауабын алмасаңыздар, оған біз сол бір аптаның ішінде біздің парақшамызда егжей-тегжейлі жауабын береміз. Кейбір сұрақтарға әдетте уақыт керек болуы мүмкін. Сол мерзім өтуіне сәйкес те әрине міндетті түрде жауап аласыздар. Сол себептен де бұл тікелей байланысымыз сондай ай сайын, апта сайын болып тұрады. Әрине бұл жерде біздің күнге осы кездегі істеп атқан істеріміз, жетістіктеріміз, ең басты сіздердің сауалдарыңызға жауап беру, қандай түсініспеушілік болып жатыр деген мәселе тұрғысында біз өзара осындай байланыста боламыз. Хотел бы озвучить в начале некоторые вопросы, которые в последнее время очень часто задаются и в наш адрес поступает. Бірінші сұрағы, жайлы мектептер бойынша конкурс нәтижелері қашан белгілі болады деп. 3 мамыр күні 6 өңір бойынша алғашқы конкурс нәтижелері жарияланды. Олар Астана қаласы, Павлодар, Абай, Жетісу, Ұлытау және Солтүстік Қазақстан облыстары. Әзірге 21 болашақ мектептердің мердігерлері анықталды. Ал 5 мектептің құрылысы бойынша жеңімпаздарды анықтау мүмкін болмады. Өйткені олар құжаттарын толық тапсырмаған. Өздеріңіз білесіздер, биыл 185 мектептің құрылысын бастау жоспарланған, қалған 14 өңір бойынша конкурс нәтижелері 12 мамырда жарияланады. Жеңімпаз компаниялардың тізімі сайтқа шығарылады. Мен бұл тұрғыда өкімет ұлттық жобаны бекіту туралы қаулыны екінші этапты өткізу үшін сол осы мамыр айында қаулы өзгеріс енгізіледі. Сол кезде біз екінші этап үшін жарияламыз. Какие ошибки чаще допускают потенциальные поставщики при подаче конкурсной документации? Основной, если разделить по группам, основные ошибки, которые допускались, это представленные банковские гарантии, отсутствуют номера конкурсов, лотов и места, да, то есть могут указать там условно 8-й лот, а в какой? Алматинской области, городе Астане, да, нам невозможно было определить, идентифицировать, поэтому такие конкурсы участники были отклонены. Очень важно прописать лот, место дислокации, как написано в конкурсной документации. Очень важно. Далее, наличие консорциума, мы в части проектировщиков говорили, что если он участвует при проектировании на 300 ученических мест, он не может участвовать на 600, 900 или иные ученические места. Это прописано было условие. Многие, не многие, а некоторые или забыли, или не были уведомлены, или до конца конкурсной документации внимательно не прочли, но в итоге были компании, которые участвовали на разных ученических местах. Мы для чего это сделали? Во-первых, когда человек только занимается одной линейкой, да, 300 мест, например, 33 школы по Казахстану, и он может в 33 лотах участвовать. Во-первых, ему одно сделано, разные задания, да, выполнил, дальше привязывать ему легче. А если он будет и 300, и 600 делать,
примеру, или там, наоборот, 1,5–2,5, там же совсем разные, скажем, объемы работы и соответствующие задания. И поэтому мы это четко ограничили. И здесь вот некоторые компании допустили такую ошибку, в связи с чем мы отклоняли. Далее далее были отклонения, это вот в части требований материальных трудовых ресурсов, необходимого опыта строительства или проектирования. Далее, допустим, некоторые начальники участков, они там в одном лоте участвуют на севере, а в другом и на юге. Как он будет туда-сюда летать или что? То есть четко должны были мы, вот когда я сам объезжал регионов и встречался со строителями, с управлением строительствами, с акиматами, ответственными лицами, мы четко говорили о том, что да, очень жесткие требования смягчили в части того, что мы узких специалистов убрали, оставили вот начальников участка, прорабов, да, инженера, техника безопасности. И вот даже на это посмотрели, и получается некоторые компании по географическим точкам, в разных точках нашей страны, они участвуют там и там. Так невозможно. Поэтому здесь вот именно были такие ошибки. Далее, еще некоторые компании начали сравнивать наши особые условия порядок с порядком фонда Самұрық-Қазына, а также с государственными закупками. Я бы хотел здесь четко сказать, что у нас особый порядок закупа, инструкций, да, поэтому мы все эти параметры четко прописывали и в данном моменте сравнивать, что вот отклонение немножко это неправильно и некорректно. Ну, соответственно, мы будем давать исчерпывающие ответы на все эти вопросы. Келесі жиі қойған сұрақтардың бірі, жайлы мектептер бойынша тендерлер стандартты мемлекеттік сатып алулардан несімнен ерекшеленеді. Жайлы мектептер конкурстарының сатып алу стандарты ең бірінші және ең басты айырмашылығы мектептер дайын күйде тапсырылады. Яғни бұл жерде біз бірден жобалау, құрылыс, жабдықтау, EPC контракт бойынша жүргіземіз. Және әр не бойынша жеке бір лоттар болмайды. Мысалға, мебель сатып алуды жеке лот жасаңыздар деген ұсыныстар болды. Жаңағы жиһаз жасайтын одақтастардан ондай болмайды. Өйткені бізде тек қана үш мәселенің өзін біріктіріп отырмыз. Сондықтан да қысқа мерзімде осындай сан ретіндегі үлкен жобаны тек осы EPC контракт арқылы жүргізуге болатынын айтып өтуге болады, айтып өткім келеді. Және де біздегі жаңағы шарттың орындалу қамтамасыз ету және авансты қайтару мерзімдерінің айырмашылықтары бар. Егер мемлекеттік сатып алуларда ол мерзім 10 күн болса, бізде 20 жұмыс күні болып отыр. Содан кейін аванстық төлемдер әдетте 30% болса, бізде 50%-ға дейін жеткіздік. Не себептен? Бірден жаңағы 2 жыл болғаннан кейін жобаға сәйкес құрылыс материалдардың немесе жабдықтардың күрт қымбаттауға тоқтату мәселесі. Егерде біз офтейк контракты қазірдің өзінде сол 50% аванс аясында мектепке тиісті шарттардың бәрін жабдықтау болсын, құрылыс материалдары болсын, соны салып, осы шартқа енгізіп, бағаны тұрақтандырып қойсақ, әрине ол жаңа қымбаттауға алып келмейді. Сол себептен де осы мәселені біз ерекше басқа да сатып алуларға қараған уақытта ерекше көрсеткіштердің бірін айтып отырмыз. Және де жергілікті жерлердің компанияларға 5%-дан жеңілдік беріп отырмыз. Ондай болған жоқ, және де жақында ғана маған ақпарат келді. Мемлекеттік сатып алуға осы 5%-лық жеңілдік беру енгізіпті бізден кейін. Яғни бұл дегеніңіз не? Бұл дегеніңіз жаңағы қаламсап алып, жаңағы
салықтарын көтеріп, лицензиясын сатып алып, бүкіл конкурстарды ұтып алып, келіп жаңа жергілікті мекемелерден бас мердігер болып, осындай бүкіл қаймақтарын жинап жүрген компанияларға, осыларға ондай болмас үшін, осындай біз ерекше бір талаптар қойдық. Және де 10 жылдың ішіндегі тәжірибесі, жаңағы салған салықтарына сәйкес біз осындай жеңілдіктерді қарастырдық. Ең бастысы банк кепілдігі болды. Әдетте жаңағы сақтандыру шартына сәйкес қағаздарды әкеледі, оның өздері білесіздер, тек сот арқылы шешіледі, көбісі орындалмай қалып жатыр жобалар. Бұл жерде егерде мердігердің банктық кепілдігі болса, әрине ол оның ертеңгі өзінің болашақ күні үшін жұмыс істейді. Сол себептен де банктық кепілдік бұл ақшалай немесе актив түрінде банктер алады. Оның өзі біз жаңағы активтерін 100% немесе ең кемі 90%-ға дейін бағалап, ақшаны ұстамау мәселесінде 6 банкпен меморандум жасап қойдық. Осындай айырмашылықтары бар жалпы. Келесі сұрақ, следующий вопрос. Есть ли возможность оспорить итоги конкурса, если участники не согласны результатами? Да, такая возможность имеется. Потенциальные поставщики в случае несогласия с итогами конкурса могут обратиться в централизованную службу по контролю закупами АО «Самрұқ-Қазына». Это структурные подразделения фонда, осуществляющие контроль в сфере осуществления закупок фонда и организации фонда. Я здесь хотел бы отметить важный вопрос о том, чтобы оно должно быть очень существенное, да, не какие-то там сравнения с другими инструкциями по государственным закупкам. То есть очень прошу подойти внимательно. И те, которые компании с года в год жалующие, останавливающие, каким-то образом меняющие, повлияющие на итоги конкурсов, да, будет тщательный подход. Вплоть мы сами будем обращаться за ваши вот такой вот неправомерные вопросы, которые остановили реализацию проекта, да. Вот, поэтому прошу очень к этому подойти ответственно и соответствующие хорошие подготовленные должны быть доводы и вопросы. Далее в сети распространилась информация о судебных тяжбах и сомнительной репутации ТО корпорации «Ақ Ордасы», которые участвуют в конкурсных процедурах в Чимкенте и Туркестанской области. Как вы прокомментируете пост общественника? Как компанию с плохой репутацией допустили к конкурсу? Здесь хочу сказать, что всего корпорация «Ақ Ордасы» участвует в 2 конкурсах по 6 лотам. Это Туркестанской области 3 лота, в городе Шымкенте 3 лота. Корпорация «Ақ Ордасы» подала заявку по 3 лотам Туркестанской области, однако по данному региону все заявки товарищества признаны несоответствующим требованиям. Причина тому отсутствие подтверждающих документов по материальным и трудовым ресурсам. Согласно протоколу допуска по городу Шымкент, заявки данной компании соответствовали требованиям по 2 лотам из 3. Это школа на 1200 мест в Абайском районе и школа 1200 мест в Еңбекшинском районе. По 3 лоту заявки компания «Ақ Ордасы» признали несоответствующим требованиям, так как они не представили документы по наличию опыта работ за 2014 год. Что касается исполнительных производств по судебным делам компании данной вышеуказанной, на этапе предварительного допуска конкурсная комиссия дала замечание о том, что у компании
имеется исполнительное производство имущественного характера, возбужденное 11 января текущего года, то есть 23 года. Позже ТО корпорация Ақ-Ордасы устранила данное замечание, и на текущий день в отношении данной компании отсутствует судебное производство, то есть не имеется. О чем свидетельствуют данные из единого реестра должников, размещенные на сайте уполномоченного органа. Мы все обращаемся туда. Келесі сұрақ: егер конкурсқа қатысып жатқан жосықсыз мердігерлер туралы ақпарат болса, қайда жүгіну керек? Жайлы мектептер бойынша конкурстарға жозықсыз құрылыс компанияларының қатысу фактілері анықталған жағдайда, ұлттық жобаның тағдырына бей-жай қарамайтын азаматтар немесе ұйымдар Самұрық Қазына Констракшн акционерлік қоғамның электрондық мекен жайына кенсе FNSK KZ жазбаша өтініш жолдай алады. Конкурстық комиссия өтінімдері қарау кезінде мердігерлердің қаншалықты сенімді екенін, яғни біліктілік талаптары мен конкурстық құжаттаманың талаптарына сәйкестігін, сот істерінің болмауын, әрі қатысушы компанияның жозықсыз жеткізушілердің тізімдерінде бар ма жоқ па, осының бәрін тексереді. Какая судьба у специалистов после завершения проекта? Ну, во-первых, 3 года тоже немалый срок. Я считаю, что национальный пилотный называется проект. У нас расширяется сфера деятельности. Мы помимо комфортной школы будем заниматься программой реанимации ветхого жилья аварийного. Далее у нас есть, и мы занимались инвестированием в строительной отрасли, многоквартирных жилей, комплексы. Также программа импортозамещения, строительство которых вот именно строительных материалов заводов. Комплексная застройка кварталов. У нас программа, мы сейчас в данный момент зарубежными компаниями проектируем такие проекты, когда вот в квартале очень комфортно, то есть город в городе, все есть, да, вот настоящие такие для жителей наших республик нужные, вот все в шаговой доступности, соответствующие по всем мировым параметрам. То есть много есть направлений, где наши региональные представители будут работать. И я говорю, уверяю вам о том, что комфортная школа – это часть только будет задач, которые будут стоять нашими региональными 20 регионах представителей. На сегодняшний штат 253 человека только по комфортным школам. Это целое министерство, можно сказать, да? Поэтому у них очень большие и хорошие перспективы. Я попытался ответить на те очень часто повторяющие вопросы. Теперь готов ответить на текущие ваши вопросы. Поступил вопрос, будет ли второй тур поиска подрядчиков на комфортные школы. Хочу сказать, что порядка пока предварительно, но не менее 30% лотов не состоялись. Почему? Потому что есть лоты, где там 3-4 участника, но они практически не соответствуют. Хочется сказать о том, что первый этапе, когда мы вот давали специально 2 дня для устранения замечаний, я вам скажу, все компании были замечания. Но ни одной компании, которой не было бы замечаний. Это о чем говорит? Наверное, все то, что мы в последнее время до того упростили все вот эти конкурсные требования, да, достаточно указать, наверное, финансовую устойчивость, там, лицензию и все. И вот это, видать, облегчило очень многих. И когда у нас вот более такие требовательные требования или квалификационные требования, здесь вот многие почему-то допустили
ряд грубых нарушений. Упущений, то есть я больше скажу упущение, может быть, почему? Потому что надо было внимательно посмотреть конкурсную документацию. Теперь мы будем переобъявлять те лоты, которые не состоялись. Потом у нас будет, если переобъявлять, будем считать второй этап, то третий этап будет 32 школы в этом году. Тоже мы их планируем объявить после внесения изменений в постановление правительства, которое ожидается в этом месяце внести и подписать постановление премьером нашей Республики Казахстан. Далее будут следующего года, это уже в начале 2024 года будет объявлен на оставшиеся там 175 школ из запланированных. Следующий вопрос. Барлық өңірлер бойынша конкурс нәтижелері 10 мамырда шығады деп едіңіз, бүгін 11-і. Енді болжамдап айтамыз ғой, әрине. Бұл жердегі шын мәнісінде де біз мейрам бойы күні-түні егжей-тегжейлі қарап отырмыз, әрине. Бұл жерде енді айыпқа бұйырмаңыз, өйткені сапалы қарау біздің міндетіміз, сол себептен де айтып отырмыз. Мынау қалған 14 өңір бойыншағы жаңа 6-ауын айттым, жарияланды 14-і, енді бүгін түнделетіп бітіріп, ертең 12-сі күні жарияланады. Так, келесі сұрақтар. Әзірше тікелей эфирде көрмей тұрмын келесі сұрақ. Так. Қорытынды шыққаннан кейін келіспеушілік болса, қайда жүгінеміз? Мен бұл сұраққа жауап берген едім, тағы да қайталап өтейін, мұндай мүмкіншілік бар. Конкурс қорытындыларымен келіспеген жағдайда әлеуетті өнім берушілер қор мен қор ұйымдарын сатып алуды жүзеге асыру саласында бақылауды жүзеге асыратын қордың құрылымдық бөлімшесі болып табылатын Самұрық Қазына акционерлік қоғамына сатып алуды бақылау жөніндегі орталықтандырған қызметіне жүгіне аласыз. Так, келесі сұрақтар. Келесі сұрақ дайын болғанша ақпарат ретінде айтатынымыз, яғни біз мынау жайлы мектептердің құрылысын бастаймыз әрине. Ол тұрғыда тағыдағы жергілікті әкімшіліктермен мынау сыртқы құбырлар, инженерлік құбырларды жобалау мәселесін біз жаңағы өкіметтің қаулысы шыққаннан кейін, содан кейін үнемделген ақшаның қорынан жобалау мәселесін бастап кетуімізге болады. Ол себептен де біз тиісті техникалық шарттардың бәрін алып жатырмыз, ол жеткілікті. Сондықтан біз соны жобалап, сараптамадан өткізіп, одан кейін әкімшіліктерге ақысыз береміз. Осы құжаттаманы, сметалық құжаттаманы, жобалы сметалық құжаттаманы. Одан кейін әкімшілік өздері құрылыс жұмыстарын жүргізеді, тиісті конкурстарға сәйкес. Немаса біздің бас мердігермен өкіметтің қаулысында көрсетілгендей шартпен отырып, біздікілер жұмысын жасап берсе, олар өтімін төлеп беру керек. Осындай мүмкіншілік бар. Яғни мұның бәрі неге? Біз мектеп салғаннан кейін құбырларымыз әрине уақытылы болу керек. Сол себептен де бұл мәселені ерекше көңіл бөліп жатырмыз. Поступил вопрос, когда выйдут итоги. Сегодня 11 мая уже
Опять-таки я отвечал на этот вопрос. По оставшимся 14 регионам мы сегодня ночью допоздна отработаем, и завтра уже 12 числа будет полностью объявлено на нашем сайте. Итоги конкурсов мы разместим на веб-портале закупок, так что ожидайте, чуть-чуть осталось. Пока поступит следующий вопрос, могу ответить в рамках информации о том, что инженерные сети очень важны для нас, наружные. Мы готовы с сэкономленных средств разработать проекты наружных сетей, провести государственную экспертизу и безвозмездно передать местным исполнительным органам для того, чтобы они могли провести конкурсы на строительно-монтажные работы, для того, чтобы своевременно, наряду со строительством самой комфортной школы, также были сети введены в эксплуатацию. Важный момент, важный вопрос, мы это отрабатываем совместно с регионами, то есть с акиматами. На данный момент получены практически все технические задания, технические условия и АПЗ, архитектурно-планировочное задание. Далее, чем отличается комфортная школа от общих образовательных школ? Ну, я уже несколько раз говорил о том, что если общеобразовательных это 6% техническая оснащенность, да, то в комфортных школах это порядка 20% будет, то есть в 3,5 раза больше, да. Далее спортивный зал такой вот, обычно один, у нас доходит до 4, это вот 2-2,5. Далее начальные классы с 1 по 4, отдельный вход, выходы, они никак не перемещаются со старшеклассниками, даже в столовой отдельно. Ну и робототехника, нанотехнологии, такие передовые технологии все учтены, соответственно, площади на 20% больше, чем общеобразовательным. Это вот один из основных моментов. Поступил вопрос, как будет проходить оснащение школ. Ну, понятно, после того, как пройдет у нас по договору EPC-контракта, есть четкое требование. После того, как проектно-сметная документация пройдет государственную экспертизу, они обязаны в течение 30 дней заключить так называемые оффтейк-контракты на отечественные, допустим, мебельную продукцию, на основные строительные материалы. Поэтому этот данный момент у нас на контроле. Естественно, мы ориентированы на поддержку отечественных товаропроизводителей. Мы понимаем, мы тоже патриоты своей родины. Мы хотим, чтобы наши средства работали в нашей стране, не уходил отток капитала за границу, поддержка. Понимаем все это, поэтому очень важно мы это достичь максимальных результатов. Но при этом, конечно, мы преследуем и другую сторону, это качество материалов, качество строительных материалов, чтобы завтра нам не было стыдно перед нашими детьми, внуками, да, что мы, построив такую вроде бы, казалось, комфортную школу, но уже через год-два уже сыпется или рушится. К сожалению, практика имеется такое, поэтому мы за качество тоже. Ну и сроки, конечно, не забываем. И здесь важно, сроки поставки обеспечили наряду с качеством. Закуп техоборудования школ, в том числе ноутбуков, компьютеров, интерактивных досок и прочих электронной продукции, будут закупаться лидерами самостоятельно. Но, опять-таки, мы держим все на контроле. Здесь можете не сомневаться о том, что
наши отечественные товаропроизводители, которые соответствуют, имеют казахстанский стандарт, качество, сроки, мы максимально будем использовать. Если следующий поступил вопрос, если ваша организация не использует порядок фонда, то как будет регулироваться взаимоотношения, если ваша инструкция недоработана и не соответствует тем замечаниям, которые вы озвучили? Конкурсные процедуры проводятся на основании подпункта 12 пункта 1 статьи 73 порядка осуществления закупок Самрұқ-Қазына. При этом проект инструкции был согласован с уполномоченными органами АЗРК и Минфином. Поэтому я говорю, особый наш порядок, пожалуйста, соблюдайте. И, допустим, мы почему говорим доработано, да? То есть изначально инструкции у нас по требованию, как говорится, были завышены. Это по мнению строителей, по мнению Атамекена. Мы несколько раз, я уже не помню сколько количества, мы встречались в рабочем порядке. Я объезжал лично регионы, по 2-3 раза объезжал сам. И мы много были беседы, и, конечно, требования где-то смягчались мы, шли навстречу. Если вы помните, 50% было, потом мы на 30%, потом на 10% сделали вилку, то есть учли, убрали требования, что вот на постоянном требуется там каток или кран, да, такой, когда он может работать по ГПРу, то есть по точным методам, согласно графика производства работ на 2-3 объектах. И тоже на это пошли встречу. То есть мы вносили изменения. И самый важный момент был то, что EPC-контракт, мы электронную версию очень в короткий период, практически невозможным сроком выполнили. Я благодарен своим сотрудникам, моим заместителям, которые добились этой цели. Когда мне сказали, что вот они готовы там в течение 2-3 недель это сделать, испытать, я честно вам скажу, я не верил. Я поэтому держал его до конца, можно сказать, в секрете, пока сам не убедился. И тогда только я мог объявить это правительство и сказать, да, мы готовы. И поэтому, если вы помните, в начале января мы на 35 ПСД бумажном носителе типовых объявили конкурс. Это было принято, почему? Это было как раз под председательством премьера принято решение о том, что для того, чтобы EPC-контракт, под этот EPC-контракт электронную версию требовалось 5-6 месяцев, чтобы не терять это время, давайте за это время мы сделаем проект. Поэтому в январе в начале мы объявили там, или в середине, не помню. А когда уже за 2-3 недели мы нашли эту платформу, испытали, нам пришлось изменить, отменить, потому что уже то, которое планировалось 5-6 месяцев, мы сделали буквально за 3 недели. Вот из-за этого некоторые появляются такие выражения, вот несколько раз конкурс отменяется, часто тоже был вопрос. Вы поймите, мы в сторону улучшения, в сторону отсутствия коррупции. Сами понимаете, в бумажном, конечно, есть риски коррупционных. Чтобы это исключить, электронно перешли. Далее, еще раз, когда говорили о том, что вот платформа не загружается, там были вопросы, тоже пошли бизнес-сообщество навстречу, потому что продлили, вот это наше право, возможности, которые прописаны в инструкции, сделали, чтобы максимум было охвата, участия всех участников. Сбоев как таковой не было. И разработчики программы прямо посменно находились на посту, так называемой. Если там свет или что-то было отключено, тут же они включали, были моменты вопросы, то есть все это отрабатывали. Поэтому вот последний этап, он показал о том, что
портал работал беспроблемно. Примерно тағы да тендер қашан ойнатасыздар? Так, былай айтайын, мынау қазір осы 185 дедік қой. Соның шамамен енді нақтысын келесі аптада дүйсенбіде белгілі болар. Қаншасы әдетте сол 25 пен 30% деп отыр. Мүмкін 35 болып кетуі мүмкін. Бүгін енді соңғы күн ғой, ертең белгілі болады. Соларды қайта жариялаймыз. Оны дайындап, мен ойлаймын, сол дүйсенбі күні жариялауға мүмкіншілігіміз бар толығымен. Бұл тұрғыда қатысушыларға тағы да айтатыным, енді тәжірибелеріңіз бар шығар. Осы қалған қайта жариялауға өте мұқиятты, сондай жан-жақты қарап, тиісті құжаттарыңыз сақадай сай болса деген тілегім әрине. Жаңа айтып отқан екінші этап дегеніміз әлде үшінші мет, жаңа 32 мектеп айттым. Сол мамыр айының соңында өкіметтің қаулысына қол қойылса, біз сол кезде жариялаймыз. Қалай қол қойылады, солай жариялаймыз. Оған біз дайынбыз. Келесі сұрақ, следующий вопрос. Мы можем после итогов увидеть вложенные документы других подрядчиков. Да, у всех участников конкурса есть возможность посмотреть документы других подрядчиков. Это обеспечить прозрачность проводимых нами закупок. Келесі сұрақ. Қорытындысы шыққаннан кейін толық кімнің қандай құжат салғанын көре аламыз ба? Мен жаңа ғана орысша бұл сұраққа жауап бердім. Конкурстың ашықтығын қамтамасыз ету аясында кез келген қатысушы басқа қатысушылар ұсынған конкурстық құжаттамаларды веб-порталда көре алады. Келесі сұрақ. Следующий вопрос. Как будет решен вопрос интернета в комфортных школах, особенно в отдаленных селах? Очень хороший вопрос. Так, сейчас, чтобы я порядок не перепутать. Так. Но у нас требование, что каждая школа должна быть оснащена высокоскоростным интернетом скоростью не менее 100 мегабит в секунду. Данный вопрос прорабатывается совместно с Министерством просвещения и цифрового развития, а также Казахтелекомом. Во все школы, в том числе удаленные населенные пункты, будут проведены волоконно-оптические линии связи. Предварительно нами выявлено порядка 42 мест, где планируем строить комфортные школы, отсутствует интернет. Поэтому здесь в рамках под контролем правительства данный вопрос отрабатывается. Мы готовы за счет сэкономленных средств, если получим технические условия, а мы ее сможем получить, мы провести соответствующую разработку проектно-сметных документаций для того, чтобы потом обеспечить интернетом. На время отсутствия этих мы можем использовать обычные без интернет спутниковые. Келесі сұрақ. Өскемен қаласында самұрық арендный жалдау арендный жилье бойынша үйлер сала ма? Жалдама үйлер ғой. Өте бүгінгі таңда біз
сол кездегі салған көпқабатты үйлеріміз, яғни сіздер жалдайсыздар, ай сайын төлемдеріңіз сол негізгі сатып алу төлеміне қосылатын, значит, аренда с последующим выкупом, проект, который ежемесячные платежи, как бы идет учет погашения основного долга, очень хорошая, скажем, платформа, да. Мы пока не планируем, у нас нет, потому что к тому времени, которые были программы «Доступное жилье», «Нурлы жер», все это мы реализовали, в планах нету. В планах у нас сейчас готовим, разрабатываем тоже одно из, думаю, участие, вот задавали вопросы, что будет через 3 года нашими специалистами. Я думаю, тоже одно из направлений мы хотим сейчас готовим и дать соответствующие предложения правительству совместно с акиматами, решить такую проблему жилья, как вот бюджетным организациям, да, потому что, как я знаю, очень больше, чуть ли 40, а то и 50% очередей это бюджетные работники бюджетных сфер, да. Как поучаствовать в данной структуре, именно аренда с последующим выкупом. Одан кейінгі жетім балалар, жастар деген бар да, ең басты мәселе. Оны да біз осы жалдап, және де негізгі төлемдерді қайтару бойынша осы тұрғыда өз ұсыныстарымызды дайындап жатырмыз. Оны осы жақын арада бір 2-3 айдың көлемінде ерекше ақпарат береміз. Так. Следующий я смотрю вопросы. Пока вот я практически ответил на поступившиеся вопросы. Мы уже в эфире практически 43 минуты. Если нет вопросов, мы еще раз, вы можете обращаться на наши сайты, на все наши инстаграмы, да, есть координаты, телефоны, просьба, пожалуйста, задавать вопросы. Всегда рады ответить к этому. Мы прозрачны и в самом деле открыты. У нас нет каких-то там жестких лоббирований кого-то или чего-то, да. Еще раз говорю, мы хотим, как Самрұқ-Қазына Construction, внести свою лепту в очень социально важном проекте. И это раз. Второе, это же самое главное поручение президента нашего Касым-Жомарт Кемелевича Токаева о том, чтобы построить именно за короткие 3 года 400 школ, 401. Вот, поэтому очень трепетно мы относимся к данному проекту и хотим, чтобы оно прошло максимально указанные сроки соответствующим качеством, естественно. И я уверен о том, что мы все жители, в первую очередь, нашей республики, наши строители славные, проектировщики и местный исполнительный орган, все государственные органы, министерства, ведомства, все вместе, мобилизуясь, как сказать, в единый кулак, справимся с такой задачей, поставленной цели. Я думаю, мы успешно ее завершим в указанные сроки. И, соответственно, данный проект очень даст толчок, скажем, малому и среднему бизнесу, и строителям, и компаниям, которые производят строительные материалы, оборудование. Дальше в рамках своих компетенций мы готовы создать большой пул консорциума и проектировщиков, и строителей для того, чтобы реализовывать и другие социально важные проекты для наших жителей.
Еще раз спасибо за вашу активность. Мы готовы еженедельно проводить эфиры. Я или мои заместители, или руководители служб, соответствующие заявлениями и ответ вопросами будет выходить в эфир. Спасибо за вопросы. С праздником. До новых встреч.